Луқман Хакимді білесіздер, бұл Луқман Хаким баласына өсиет айтқан жайында мәшһүр. Құранда оның аяттары өткен болатынбыз. Осы Луқман Хаким баласына осындай 10 түрлі өсиет айтқан екен баласына. Я бунай иннал хикмата ан таъмала ашрата ашия. Әй балақай, мынау даналық деген мәселе дейді. Даналық деген мәселе адамды 10 түрлі жақсылыққа жетелейді. 10 түрлі мәселеге жетелейді. Даналық деген осы мәселеде өте сен сақ болды, баласына өсиет айтты. Кім? Луқман Хаким. Ахадуха тухил қалбал майта ва тажис мискин. Хикмет деген, даналық деген нәрсе өліп қалған жүректі тірілтеді деді. Өліп қалған жүректі тірілтеді. Даналық деген. Одан кейін ва тажис мискин. Даналық деген мискіндермен бірге сені тамақтандырады. Бір столда отыра аласың. Сенде хикма бар, даналық бар. Е, оны төмендетпейсің. Өйткені ол адамға жаның ашып тұр, біліп тұрсың кім екенін. Ал хикма болмаса, ол жерге отыра алмайсың сен. Бірақ Луқман Хаким баласына айтып отыр, сен бойында хикма болса, онда сен бойында сені сол хикма отырғызады дейді сол жерге. Ва таттақи мажалисул мулук. Және сол даналық деген патшалардың орнына отырғызбайды сен, қорқытады дейді. Таққа отырма, не істейсің ол жерде? Деп сен алыстатады, иә? Өз отыратын адамдар бар ғой ол жерге. Яғни таққа сені қызықтырмайды. Сол жерге сен бармайсың ба, жетпейсің ба, басшы болмайсың ба деген нәрсемен аулақ жасайды сен. Даналық деген нәрсе. Ва тушарриful вадиа. Хикма деген нәрсе, жаңа даналық деген қарапайым адамды құрметті қылдырады сенің алдында. Қарапайым шығар, бірақ сен оның бойындағы қасиетін көріп тұрасың. Ол жай адам емес. Өте ақылды адам, тақуалығы бар, Құдайдан қорқады. Сол қарапайым болса да тушрифил вадиа. Даналық деген бойыңдағы қасиет сол адамды сені құрмет қылуға алып барады деді. Сен оны құрмет жасайсың оған барып. Ва тухаррирул абид, және құлды азат етеді дейді. Енді қазір Аллаға шүкір, құл деген заман біздің жалпы қазір өмірде жоқ, Аллаға шүкір. Бірақ әуелде ондай болған, құл замандар болған. Сол кезде Луқман Хаким айтқан екен, демек кімнің бойында даналық болса, ол құл азат етеді. Құл деген өте қымбат тұрады. Бір адамның құны 100 теңге тұратын болған. Соны апарып, адамдар ақшасын салып, біреуді азат ету өте үлкен сауап. Онда сол бойында хикма, даналық бар адамдар ғана істей алады дейді. Ва туил ғариба, және бейтаныс болған адамға көмектестіреді сені. Елдің бәрі мына кім деп айналып өтіп алса, сен барып сәлем беріп, аға қал, қош келдіңіз. Сырттан келген секілдісіз ғой, мына жерде білмей жатқан секілдісіз ғой деп танысып көмектескісі келіп тұрады. Оны сол көмектестіріп жатқан не нәрсе ол дейді? Хикма дейді. Даналық. Ол ақылды жігіт, тақуа бәрі соның хикма ішінде тұрады. Ва тұғнил фақир. Хикма, даналық деген нәрсе кедей адамның өзін бай қылып қояды. Жүрегі тып-тыныш, алхамдулла, жүрегінде иманым бар, 5 уақыт намазым бар. Әйтеуір біреуден ілгері, біреуден кейін өтіп жатырмын ғой деп кәдімгі байлар секілді жүреді. Қарын тойып тамақ жемесе де, бірақ рухани бай. Оны рухани бағып тұрған не ол? Даналық дейді, хикма. Ва тазиду ли ахли шараф шарафан. Және мынау құрметті адамдарды, сол құрметке лайық болған адамдарды құрметтеу жағы да осы хикма болған адамдарда өте жоғары деңгейде болады. Кімді қалай сыйлау керек екенін біледі, әркім өзінің дәрежесіне қарап біледі. Бұл да кімнің бойында даналық болса ғана соны істей алады екен. Ал даналық болмаған адамдар оны істей алмайды. Мынау мәшһүр Жүсіп ағамыз 20 жасында Абай атамыздың алдына барған екен. Сөзі Абай атамыз айтқан екен, Алла қайда, шайтан қайда. Сөзі мәшһүр Жүсіп ағамыз жас қой. Абай атамыз айтқан екен, Алла мен жүрегімде, шайтан сіздің тіліңізде деп айтқан. Сөзі Абай атамыз соны қатты құрмет етіп, жас бала болса да қатты қызмет жасатқан екен. Өйткені оның баланың бойындағы білімді мен көріп тұрмын деген. Оның жасына қарама дейді. Сөйтіп қазақта айтады, не? 7 жастағы бала келсе де 70-тегі ақсақал сәлем береді дейді. Неге? Өйткені ол 7 жастағы бала болғанымен ол білімді болуы мүмкін, қари болуы мүмкін, иә? Соны хикмасы бар адамдар ғана оны көре алады дейді. Қалған адамдар көре алмауы мүмкін оны. Былай тұр деп жассың ғой деп нету мүмкін, бірақ бойында даналығы бар адамдар ғана осындай қасиеттерді көре алады дейді.
Вали сайди судадар вахир афдал мин аль-мал. Және даналық болған адам басшы болады дейді. Басшы. Демек, бауырлар, басшы болды жай нәрсе емес екен. Бұл да Алланың берген сыйы, нығметі, әрі ол сынақ соған жауап кешіліп, жай адам басшы болмайды екен. Демек, дана адам басшы болады. Дана. Басқа адамдар бірақ нәрсені ойлап тұрса, ол басшылық он нәрсені ойлап тұрады. Мына жағынан қарайлады, мына жағынан қарайлады. Лұқман Хаким баласын айтып атыр, демек, бойыңда сенде даналық болса, сен басшы боласын дейді. Басшысын ба, демек, сенің бойыңда бір сондай хикма деген даналық болады дейді. Ва хирзу мин аль-хауф ва уддату мин аль-харб. Және даналық болған адамның бойында қорқыныш, үрей деген нәрсе болмайды екен. Ол тек қана Алладан қорқады. Иә? Біреулер қазір кризистен қорқып жатқандар бар. Не болады, не болады, тағы доллар көтерілейін деп жатқандар бар қазір. Естіп отырсыз. Не бір сөздер бар. Момын адам, хикметі бар, жүрегінде иманы бар адам одан қорықпайды. Долларынан жоқ болып кетпейді. Нау аспан ойылып түспейді. Иман келдік тағдырға. Қанша өмір сүретінімізді, қанша осы Алланың жер бетінде жерді басып жүретін бәрін иман келдірдік. Иман келдіргеннен кейін тағдырға ондай өреге салынып керек емес. Болатын нәрсе болады, болмайтын нәрсе мың жер айтса да болмайды. Сол үшін біз Алла тағалаға тәуекел қылып өмір сүргеннен кейін адал кәсіппен айналысып, Аллаға тәуекел жасап кете беру керек. Бос сөзге еріп, ондай болады екен, бұндай екен деп үрей болатын болса, ол адам бойында хикмат жоқ адам. Дана, ақылды адам ешқашан ондай сыңсыл сөзге ермейді ешқашан. Шаруаны істей беру керек, Аллаға тәуекел. Қазақта жақсы сөз бар, бұдан да жаман күнде тойға барғанбыз дейді. Иә, альхамдулилла. Не? Алла бергеннен таңбасын деп, момын адам Аллаға тәуекел жасап кете береді. وعدات من الحرب وبداعة حين يربحه وهي شفاعة حين يعتريه الحول وهي دليل حين ينتهي به اليقين إلى النفس. يعني سؤال من برجع يقين سينم الله قديم سينم الله قديم توكيل حكمة بوعان adam boyunda ويتي ülken din gidi bu adamın. Tek kanı ol توكيل الله قديم سيد. Üyden çıkan gezdi Bismillahirrahmanirrahim de pişmanızdır. Tanıyatım cumhurca çıkanda. Аллаға тәуекел жасап шығайық үйден. Алла бүгінгі күнді қайырлы ет. Мен саған ғана тәуекел етемін. Саған ғана жалбарынам. Сен маған көмектес. Бүгінгі жұмысыма жеңілдік бер маған. Егер бәрі ойдағыдай болса, ей Алла, саған кешке бір иншалла шүкір намаз оқиым деп нәзір атап қоюға да болады. Шариғатта нәзір намаз бар. Бір қиыншылықта жүрген болсаңыз, ей Алла, осы қиыншылықтан құтылсам, сен үшін деп 3 күн ораза ұстаймын. Немесе түнде қиямләлде тұрамын сен үшін. Маған осыған көмектесші деп нәзір атауға болады шариғатта, Алла тағала көмектеседі. Бірақ оны сол тығырықтан шығып кеткен екен, естен шығып кетпесін, шығып алғаннан кейін түк болмағандай қолымызды қалтаға салып алып жүре беруге болмайды. Жоқ, нәзір атаған екен оны орындау керек. Уахия сутратну хина ла ястуруху сауб. Және адамның бойындағы киім секілді, бұл нәпсінің де тәрбиелеу деген нәрсе осы хикмасы бар адамдарда өте жоғары болады екен. Бәріміздің нәпсіміз бар. Сол нәпсіні тәрбиелеу жеңіл болады екен, кімнің бойында даналық болса. Даналық болады кімде, егер білімді болсақ, иншалла. Деп осындай мәселелерді ғұламалар тізіп жеткізіп берді.